Келеферде жаңалықтар, аралдық шаруалар тағы да шығынға батуы мүмкін. Оларын айтуынша ауданда жайылымдық жерлер азайған. Қыстан шығу үшін көбі әрі қарасын қорада ұстауға мәжбүр. Шалғайдағы шөп бағасы да қымбат. Қайтпек керек, жауаптылар не дейді? Келесі бейне материалда толығырақ. Кенез ескепкен Арал ауданы қуаңшылықтың зардабын әлі тартып отыр. Мұнда мал азығы жеткіліксіз. Тұрғындардың бір бөлігі төрт түлікке шөп тауып бере алмаса, енді бір бөлігі оған шөпке қаржы тауып бере алмай отыр. Шаруалар дәл осы жағдай жалғаса беретін болса, тағы жүздеген мал қырылуы мүмкін деп алаңдайды. Жыл басынан бері Арал ауданында 600-ге жуық мал қырылған. Жағдай оңалмаса, мал өлімі қыс уақытында да тіркелуі мүмкін. Сағидолла Дәулетов Құланды ауылының байырғы тұрғыны. Ақсақалдың айтуынша, мұндай қуаңшылықты бұрын соңды көрмепті. Ауыл айналасындағы 21 шақырым жайылымдық жер тақырға айналған. Мал азығының мына көріп отырсыңдар, 21 шақырым жерде дым жоқ. 85 жасқа келгенде бұндай қарсылықты, қуаңшылықты көргенім жоқ отқарағым. Шөп бағасы 800-ден ғой, одан мына Шалқар ауданынан әкеліп тасып беріп жатыр. Шалғай ауылдарға жеткізілген қара шөптің құны 800 теңгеге көтерілген. Құнарлығы мол шөп әзірге жоқтың қасы. Бұл ретте жергілікті билік келер жылдан бастап ауданда шабындық және егістік жерлер ұлғаяды деп отыр. Сондай-ақ жоңышқа егуді қолға алмақ. Ауданда тіркелген мал өлімі 599 бас болып тіркеліп тұр. Қазір көтерем әлсіреп ауырып өлген малдар тіркеліп тұрған. Бүгінгі таңда аудан бойынша 166 гектарға егіс егілетін болса, ауданда біз 12 елді мекен территориясынан алдағы 3 жылдықта 3000 гектарға дейін егістікті ұлғайтуды жоспарлап отырмыз. Оның ішінде мына бірінші кезекте мал азығын дайындау, жоңышқа дақылдарын көбейту. Қыстан жүдеген мал көктей ала ма? Шаруаларды дәл осы сұрақ мазалап отыр. Ауданға қыстан шығу үшін 184 мың тонна шөп қажет екен. Жауаптылардың айтуынша, оның 90% жеткізіліпті. Бұл жұмыстар әлі де жалғасады. Дегенмен шаруалар қыстың қамын әлі де алаңдаулы. Бекзат Аманов, Рамазан Жүсіпбек, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Арал ауданынан.